Өлшеулі өмір. Біреу үшін тым қысқа, енді біреуге ғасырға татырлық ғұмыр берілген. Алайда бұл өмірде ең маңыздысы оның ұзын қысқалығы емес, саналы, қайырлы болуында. Әулетіміздің данагөй қариясы ақсақал абызы болған Татай ұлы Өтеш атамыз да салиқалы ұрпақ өрбітіп, өзгелерге үлгі боларлық мағыналы ғұмыр кешті. Адами қалпынан айнымай, өзіндік өмір соқпағын, дара жолын мұра етіп қалдырды. Татай ұлы Өтеш 1927 жылы қазіргі Өзбек ССР Жизақ облысы Фарш ауданы Шымқорған совхозына қарасты Табақбұлақ деген жайлауда дүниеге келген. Өтеш ата ауқатты, дәулетті отбасында өсті. Оның әкесі Татай ірі саудагер, алатасы Тасқол Қарағылды қақжарған әділ би болған кісілер. Анасы үй шаруашылығында болып, бар ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнаған мейірімді жан. Татайдың екі әйелінен 6 ұл, 6 қызы болған. Кеңес үкіметі орнаған соң барлық байлардың малдары тәркіленіп алынғаны өткен тарихтан белгілі. Осы бір нәубет Татай әулетінде айналып өткен жоқ. Бар малы тартып алынды. Өткен ғасырдың 30 жылдары халқымыздың басына түскен ең бір ауыр кезеңдердің бірі еді. Сан ғасырлар бойы қалыптасқан өмір сүру салтынан, жиған малынан айырылған ата-бабамыз тарадай шашырап, жан жаққа босып кетті. Солардың қатарында Татай отбасы да болды. Ол кезде көбі Тәжікстан арқылы Ауғанстанға, одан әрі Түркия, Иран еліне өтті. Өтеш атаның әкесі Татайбай да бар малын тастап, жан сауғалап шекарасты. Тәжікстан арқылы ауған жеріне өтпекші болады. Бұл 1928 жыл еді. Кішкентай Өтештің 1 жасқа толар-толмас шағы болатын. Екінші ағасы Бекназар ол кезде небәрі 12 жаста болғанына қарамастан, өзі бір өр мінезді пысық еді. Өтеш атаны әкесі сол ағасына сеніп тапсырды. Құндақтаулы баланы шапанның қойнына салып, діттеген жерге аман есен жеткізді. Осылайша ағасы әке аманатына дақ түсірмей, зор сенімін ақтады. Татайбайдың әулеті 4 көзі түгел Тәжікстанға өтті. Әрі қарай Ауғанстан шекарасы да тиіп тұр. Осы кезде Асау Вағш дариясының бойында тұрып, Татайдың әкесі Тасқол би мынадай шешімге келді. Жоқ, біз шекарасып Ауғанстанға өтпейміз. Кейін туған жерге, туған топыраққа оралуымыз екталай. Не болса да осы Тәжік жеріне орнығайық. Осы жерден атамекенге оралуымыз мүмкін болар деп өз шешімін шығарады. Бұл расымен де тарихи шешім еді. Әулет басының көрегенділігінің арқасында Татай ақсақалдың отбасы Тәжік ССР Қорғантөбе облысы Колхозабад деген жерге тұрақтайды. Өздерінің ағайын туыс, алыс жақын ағайындармен 40 шақты жан жат жерде жаңа өмір бастайды. Кейін Татай ақсақалдың ықпалымен басқа да отбасылар көшіп келіп, осында қоныс тебеді. Әрине, алғашқы кезде жаңа қонысқа үйренісу, сіңісу қиын болды. Танымайтын өңір, бөтен ұлт, басқа салт дәстүр. Бірақ Тәжік халқы өте бауырмал, достыққа берік, кең пейілді жандар екен. Қолдарынан келген бар көмекті аямай, жатырқамай құшақ жайы қарсы алады. Осылайша туған топырақтан жырақ жерде өзге ұлттың қолдауымен жаңа өмір басталды. Уақыт оза жат жерге, елге де, тіршілікке де көндігіп, өмір өз арнасымен жылжи берді. Алайда әр қайсының кеудесінде өкініш, бір ғана арман бар еді. Ол туған жерге деген сағыныш, қимастық сезімі тұғын. Осылай бәрі өз орнына келе бастаған шақта кенеттен соғыс өрті лап ете қалды. Ұлы Отан соғысы басталған тұста Өтеш ата 14 жастағы жасөспірім бала болатын. Майдан даласына үлкен ағалары Әрназар, Бекназар, Пірназар аттанды. Ағасы Жаманқараны денсаулығына байланысты қанды қырғынға алған жоқ. Есесіне оның алдына бір отар колхоздың қойын салып беріп, бақташы етіп қойды. Ал інісі Байназар 6-7 жастағы бүлдіршін еді. Сонымен бар ауыртпалық ағасы екеуіне түсті. Таңның атысынан күннің батысына дейін мал соңында жүріп, талай қиындықты бастан кешті.
Басқа түскен ауыртпалыққа қарамастан Өтеш ата ағасы екеуі өздеріне тапсырылған міндетті адал атқарып, колхоздың малын шашау шығармай бағып, үлкен құрметке ие болды. Ағасы Жаманқара Ленин орденімен марапатталды. Соғыс аяқталып, өмір өз артынасына түсе бастады. Бұл кезде Тасқұл би де, Татай ата да, аяулы әжесі Анар апа да бақилық болып кеткен еді. Соғыс біткенмен халық қиындықтан құтылған жоқ. Ал бұл ауыртпалықты ең алдымен елде қалған қатын-қалаш жас балалар тартты. Тылда аянбай тер төгіп, жеңіс күнін жақындатуға олар да өлшеусіз үлес қосты. Ерназар ағасының әйелі Манат күйеуі майданға аттанғанда, қолында кішкентай шақалағы Спабекпен қалған еді. Сәбиін әжелеріне тастап, қайын сіңілерін бастап еңбекке араласты. Сауыншы болып та істеді, мақта терді. Колхоздың бар жұмысынан қалмай, ерен еңбегімен еленді. Тәжік ССР-ның жоғарғы кеңесіне депутат болып сайланды. Талай марапаттарға ие болды. Соғыс өрті сейіліп, ер азаматтар елге орала бастады. Алдымен 1944 жылы соғыста белгісіз, хабар ошарсыз кетті деген қара қағаз Әрназар ағасына келді. 1946 жылы Пірназар ағасы бір аяғынан айырылып оралды. Ал 1948 жылы Бекназар ағасы аман қайтты. Өтеш ата болса, соғыстан кейін өзінің азаматтық борышын өтеу үшін Совет армиясы қатарына шақырылды. Парызын сонау қиыр шығыста өтеді. Армиядан денсаулығынан айырылып оралды. Қиыр шығыстың қатал табиғаты өз деген істеп, атамыз ауыр жұмысқа жарамсыз болып қалды. Араға 30 жыл салып, Бұлаулетте тарихи отанға сағынышпен оралды. 1959-1961 жылдары олардың табаны ақыры Атамекенге тиді. Оңтүстік Қазақстан облысы Киров ауданы октябрьдің 30 жылдығы совхозына жайғасты. Денсаулығына байланысты Өтеш ата ауыр жұмыстарға жарамай, жеңіл-желпі шаруаларды атқарды. Дүкенде сатушы, совхозда есепші болып істеді. Бірақ қай істе болмасын, адамдық болмысын сақтап, өзіне артылған міндетті адал өткерді. Ұрпақ өрбітіп, ұл-қыз тәрбиеледі. Ғасырға жуық өмір сүріп, өзінен кейінгілерге өнегелі ғұмырмен үлгі болды. 2023 жылы шілде айында 96 жасында өмірден озды. Артында 3 ұлы, 4 қызы, үбірлі-шүбірлі немере шөбересі қалды. Бүгінде Өтеш атаның ұрпақтары әр салада мерейлі еңбек етіп жүр. Бірі денсаулық сақтау саласында, бірі кітапханашы, бірі құрылысшы, енді бірі ағартушы. Қанатын кең жайған атаның ұрпақтары осылайша әке өсиетіне дақ түсірмей адал орындап келеді. Ал біз Өтеш атаның жарқын бейнесін, нұрлы жүзін мәңгілік есте сақтаймыз. Атамыздың жатқан жері жайлы, топырағы торқа, жаны жәннатта болсын.